Петропавл Қорған бағытындағы автожолда жөндеу жұмыстары басталды. Жоба Нұрлы жол бағдарламасы аясында жүзеге асырылып жатыр. Ұлттық қордан шамамен 27 миллиард теңге қарастырылған. Бұл қаражатқа Петропавл қаласынан Ресей шекарасына дейінгі 60 шақырым трасса толық қалпына келтіріледі. Жол жөндеу жұмыстарымен 200-ге жуық маман айналысып жатыр, 120-дан астам техника жұмылдырылған. Жоспар бойынша жұмыстар 2019 жылға дейін аяқталады. На текущий год выделено 4,8 миллиарда. Биылғы жылға 4,7 миллиард теңге бөлініп, қазір жұмыстар қызу жүріп жатыр. Болашақта жолдың енін ұлғайтатын боламыз. Негізінен бұл трасса 60-шы жылдары салынған. Содан бері күрделі жөндеу көрмеген екен. Шаруаларды 2019 жылдың қазан айына дейін аяқтауды жоспарлап отырмыз.